Бурабай Астана ақылы ташолы еліміздегі сапасы жағынан ең алдыңғы ташолдардың бірі болғанмен жолаушылар үшін әлі де болса қауіпсі елмей отыр. Жүргізушілердің айтуынша жолдың жүріс бөлігіне атып шығатын жануарлар соңғы кездері тым көбейген. Бұрылыстарда автобанға кірген үй немесе дала жануары адасып қоршалған жолдан шыға алмай қалады. Күндіз көрінген дала жануарларын жол патрульдік қызметкерлері немесе жаны ашыған жолаушылар мүмкіндігінше жолдан шығарып жіберуге тырысады. Алайда түнгі уақытта сағатына 100-ден 140 шақырымға дейін жүйткіген көліктер алдынан жануар шыққанда тоқтап үлгеруі екіталай. Әсіресе жылқы, сиыр немесе қойлар болады кейбір кезде. И және де еңлік лось дейді ғой, сондайлар көп жүреді. Ал осыдан 2 күн бұрын тасқараңғыда осы автобанмен жүйткіген мына жүргізуші қас қағымда не болғанын түсінбей қалған. Ойламаған жерден төрт аяқты жануарды сұлатып тастаған. Көлігінен түсіп қараса соққаны елік болып шығыпты. Жұбататыны аң тірі қалды. Бірақ соққыдан мүйізі сынған. Осы күйінде тастап кеткісі келмеген жүргізуші жарты сағат шамасында елге есін жиғанша күтіпті. Жалпы бұл автобаннан күніне 7000-ға жуық көлік өтеді. Көліктің категориясына сай тарифі де әртүрлі. Ақылы жолдан шамамен күніне 3,5 миллионға жуық қаржы түседі. Ал жолдың маңайында жайылған мал жиі кездеседі. Оның үстіне жолдың бойында түрлі аңдар мекендейтін орманды алқап басым. Сондықтан жолаушылар ақылы автобанда жануарлар үшін де қауіпсіздік қарастырылу керек дейді. Ортасынан жиегіне дейін 35 метр охранная зона дейді. Сол жерге малды жайылуға болмайды. Бізде әрбір елді мекенінде, әрбір мекенінде де жаңағы мал өтетін арнайы жолдан туннельдер бар. Бұл республикалық маңызды жол болғандықтан мұнда жануарлар үшін жол өткелі болмайды дейді маман. Сәйкесінше жол белгілері де қойылмайды. Ерболат Асылбек, Фариза Қабидоллақызы, Информбюро, Ақмола облысы.